18-ші тамыз шекарашылар күні. Еліміздің тыныштығы үшін кірпік қақпа ел мүддесін әрдайым басты орынға қоятын азаматтардың айтулы мерекесіне орай Шымсити саябағында мерекелік шара өтті. Концерттік бағдарлама аясында шекарашылар арнайы марапаттармен алғыс хаттарға ие болды. Отанды қорғау әрбір азаматтың негізгі міндеті. Осылай деген Мейрамбек бала кезінен шекарашы болу дармандапты. Елдің шетінде, желдің өтінде жүрген сарбаздардың қырағы болып жауапты қызмет атқаруы тыныштықтың басты кепілі дейді ол. Осы салада жүргеніне 15 жыл толған офицер мереке қарсаңында шен алды. Ал анасы офицердің анасы төсбелгісін тағынды. Қуаныштымын, кезекті әскери шен алу деген ол енді маңдай термен келеді болды. Және де анамды да құттықтап отыр мерекемен, осындай медальмен, офицердің анасы медалі. Оған да үлкен қуаныштымын, басшылыққа, барлығына рахметімді айтам. Еліміз тыныш, шекарамыз берік болсын. Мейрамдарыңыз құтты болсын, шекарашылар күні. Барлық шекарашыларға осындай шендер жұғысты болсын. Дендері сау болсын, балашаға мен келіп отырып қуаныштымын. Балам осындай ойламаған жерден менде Түркістаннан шақырып, медаль тағып атыр. Рахмет, бақытты болсын, өз балдарын әрғайсы өздері бақсын, дендері сау болсын, ана кішкентай балапандарға шығысты болсын осындай мейрамдар. Балам подполковник алып қуанып атыр менде. Шекарашы ел қорғаны, Қазақстанның егемендігі мен тәуелсіздігіміздің беріктігі. Бұл жолда қызмет ететін әскерилер қашанда құрметке лайық дейді жиылған жұрт. Тарихи датада сала қызметкерлері ерекше серпілді. Осы іс-шарада Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының құқығымен біздің көптеген әскери қызметшілеріміз марапатталды. Оның ішінде Шардара шекара бөлімшесінің бастығы әскери подполковник шенін алып отыр. Бүгінгі таңда төрағаның құқығымен департаменттен 25 әскери қызметші марапатталды. Сонымен қатар шекара қызметі директорының құқығымен 35 әскери қызметші, және де департамент бастығының құқығымен 250 әскери қызметші марапатталды. Салтанатты кеште жауапты мамандар баяндама оқып, тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктерді саралады. Арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, іс-шара барысында әскери қызметшілерге мемлекеттік наградалар табысталды. Фариза Ахмет, Рулан Рүстемов, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.